Мынау жөтеліп қапты. Кеше бір күн жаңбыр жауып еді. Мына бала жөтеліп жатыр. Ha? Ойбой, не істесем? Қойдың майы берейін ба? Жылтып. Убой. Кен бер қарай жат. Жөтеліп қапты, кеше жаңбыр жауған. Жаңбыр жауып, жаңбырдың астында қалды. Ау. Не? Бәрі? Жағдайың не очень болып жатыр ма? Ойбой. Мә, мынау әжептәуір жөтеліп қапты. Не істесем бұған? Жыл сүт берейін бәлде. Бал сауып. Мынау әжептәуір болып қапты ғой. Бәсе, настроениесі жоқ бүгін. Кетті әрі кет. Біреудің көмірін кіргіздің. Тілі не болып қалды мынаның? Өте гарима менің. Сен ауырма, Гарим, сен ауырма.